Таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясының аясында таза бұлақ апталығы жалғасуда. Шараға облыстың әр елді мекен тұрғындары белсене атсалысып жүр. Бұл жолы Ұлан ауданы Томаршы ауылының азаматтары үйреншікті аумақты емес, ауылдан алыс бұлақ бастаулардың көзін ашты. Бабадан қалған игі дәстүр қайта жаңғырғандай. Ауылдағы ғайынның бастамасымен демалыс күні бұлақ басында тазарту жұмыстары жүргізілді. Жұртқа үлгі, болашаққа өнеге болатын игі шараға 50-ден астам адам қатысты. Онда Бозанбай ауылдық округінің тұрғындары мен Жәнібек бабаның ұрпақтары бір кісідей жұмылды. Мына бастаудың аты Жәнібек бастауы деп аталады. Осы жерде тұрған ата-бабаларымыздың барлығы осы жерден су ішкен, күн көрген. Енді бүгінгі күні осы бастаудың басына келіп, тазалап, мінекей көздерін ашып, сондай бір таза Қазақстан акциясының ұясында осындай іс-шараларды атқарып жатырмыз. Қазақта айтқанда, әгі бастау көрсең көзін аш дегендей, ең бірінші осы тазалықтан бастайық деп, бастаудың басына келіп тұрған жайымыз бар бүгін. Шараға Жасыл ел жастар еңбек жасақтары мен жастар ұйымдарының мүшелері де қатысты. Олар да осы жерде тазалық жұмыстарын жүргізуді ұйғарған. Таза бұлақ акциясына белсенді қатысудамыз. Мен басқа да жастарды қоршаған ортаны және табиғатты таза сақтауға шақырамын. Мен Жасыл ел сарбаздары қатарында бірінші рет қатысып жүрмін осындай акцияларға. Бірақ та қоршаған ортаны және табиғатты қорғауға көптеген жерлерде атсалысып жүрген адамым. Экологиялық жобалар мен мемлекеттік түрлі бағдарламалар жастарда патриот болып өсуге тәрбиелейді дейді аудандық жастар ресурстық орталығының әдіскері Бауыржан Бегалиев. Ұлан аудан жастары бізде апта сайын осындай акция ұйымдастырып отырады. Көлдерін жағалауын тазалайды, бұлақтарын көзін ашады және де осы ауылдық округ ауылдардың ішінде тазалық жұмыстарын апта сайын жүргізіп отырады. Табиғатты және қоршаған ортаны қорғау осы жастарымыздың қолымызда. Бәрімізді өстіп атсалысуға барлықтарыңызды шақырамыз. Ұлан ауданының табиғаты ерекше көз тартады. Алайда қолда бар жердің бағасына жете алмай жатамыз. Ол үшін қарапайым қағиданы ұстансақ болғаны. Бозанбай ауылдық округінің әкімі қоқыс тастамайық, айналаға қамқор болайық деп экомәдениетті қалыптастыруға шақырады. Таза Қазақстан акциясы ұйымдастырылып, көлдердің аумағын, ауылдағы бұлақтардың көзі ашылып, және де санитарлық тазалау жұмыстары, шөп шабу жұмыстары барлығы әлі де атқарылуда. Бізде шөп шабуға трактор, және де мусорды шөпті шығару үшін екі газик ұйымдастырылған. Тазалық жұмыстарының нәтижесінде 2 тоннадан астам қоқыс шығарылды. Игі шара ауданда жалғасын табады. Азаматтар еко акциядан соң бас қосып, жергілікті тұрғындар үшін орны бөлек Жәнібек баба рухына бағыштап ас бердім.